Және қолма қол төлеген сіздер билет болса билеттеріңіз тексеріске дайындап отырыңыз, құрметті жолаушылар. Автобустарда сары киім киген транспорт басқармасының өкілдерін күніге байқай бермейіз. Қоғамдық көліктерге рейд жүргізгендердің жұмысына біреудің көңілі толса, енді бірі наразылық білдіріп жатты. Себебі қоғамдық көлік саласында мәселе шаш етектен екенін айтты. Мен сізге айтып отырмын, апке, қазір маған жол ашып билет мәселесін айтыңыз. Билет берді ма, бермеді ма? Сіздер жан жақты тексеріңіздер. Біреу емессіз, бірнеше адамсыздар. Жан жақты тексеріңіздер, тексеретін болсаңыздар. Бұл не ол? Да, не бүгінде жаңағы айтып отырмын ғой, бір сағат, бір жарым сағат. Билетіңіз бар ма, жоқ па сіздің? Менде билет жоқ. Жоқ, қолма қол төледіңіз ба, картамен ба? Жоқ, картамен мен, картамда бәрін алып қойғам. Бірақ жан жақты тексеріңіздер, ақыры осындай телевидениеме шығып жатырсыздар. Вообще ешқандай нәтиже жоқ. Рейд барысында бірнеше автобус тоқтатылып тексерілді. Нәтижесінде құқық бұзушылық анықталып, кейбір маршруттардан жолаушылар түсіріліп, автопаркке кейін қайтарылды. Александр Васильевский номері 77-ші маршруттың жүргізушісі. Бүгінде рейд кезінде ол тізгіндеген қоғамдық көлікте заң бұзушылық анықталыпты. Яғни бір жолаушыда билет болмаған. Ал жүргізуші болса тексерушілермен еш келіспейтіндігін айтты. Себебін де түсіндірді. Автобус автопарке, да? Мәселен, автопарктегі автобус жүргізушілері 150 мың теңге алса, біз сол ақшаны жұмысқа орналасу үшін парк егесіне береміз. Біздің автопарк жекенің меншігінде. Автокөлігімді өзім жөндеп, бензиніне дейін өзіміз құямыз. Неге бізді тең көреді? Қандай билет, қандай валидатор? Неге басқа автопарктегі төлемнен 8% алып, біздерден 14% алады? Әділдік қайда? Неге мен біреуге билет беруім керек? Барлық шығын өз қалтамнан шығып жатса, ай сайын 70 мыңды автопарк егесіне беремін. Енді валидатор орнатқаннан кейін тағы 70 мың теңгені төлем үшін төлеуім керек. Қоғамдық көлік жүргізушілерінен бөлек рейд барысында жолаушылар да қатаң тексерілді. Кондуктордан билет талап етпегендер 2 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл арқалады. Әкімшілік кодексінің 622 бабы бойынша қазір жол жүру қағидаларын бұзып тұрсыз ба? Сіз билетпен төлеу керек едіңіз жол ақысын. Сіз ашық наличке төлеңіз дұрыс па? Қазір бұл бойынша сізге штраф салып беремін, 2 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Бір аптаның ішінде төлесеңіз, 1 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1 айлық есептік көрсеткіш 2400 теңге. Бірінші рет емес, бірінші рет. Мен көп жүремін негізі, бірақ берілмейді. Ал сен өзің мен сұрайсың ба? Сұраймын, иә, анда сұраймын, билет сұраймын негізі. Маған беріңіздер, сұраған кезде береді, ал былай кірсең бермейді. Автобустарға рейд жүргізген мамандар бүгінгі іс-шарада билеттеу бойынша 4 құқық бұзушылық анықталғанын айтты. Толтырылған іс құжаттар тиістілерге жолданып айыппұл салынады дейді. Қазір полиция департаменті келді, сол кісілермен 622 бабы бойынша әкімшілік кодексінің жаңағы жолаушылар көлігіне жол ақысын төлемеген нелерді ұстап, сол жерде әкімшілікке толтырылып штрафтар салынатын болады. Құдай қаласа осы қазіргі таңға дейін енді жолаушыларды билет таратпаған үшін қазіргі таңда 4 акт толтырылды осы 3 сағаттың ішінде. Ары қарай қазір енді дальше жалғаса береді бұл рейдтік жұмыстар. Айта өтейік, қазіргі таңда 3-ші мегаполисте эпидахуалға байланысты қоғамдық көліктерде бетперде тағып жүру міндеттелген. Мұны кондукторлар да жолаушыларға жиі ескертіп отыруы қажет. Ал заң бұзушылыққа жол бергендер айыппұл арқалайды. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.